Бисмилла, қалдарыңыз қалай? Мен бүгін осындай ешкінің етінен қуырдақ жасайтын боламын. Ең алдымен мен осылай етті әдемілеп бөліктерге бөліп алдым. Содан кейін барып біз осындай майға алдын ала етті жақсылап қуырып алатын боламыз. Енді кезекте үстіне тұзын, сосын жуа саламыз міндетті түрде. Сонда біздің қуырдағымыз өте әдемі болып шығады. Осылай жақсылап алдын ала жуып алдым етті. Менде ешкінің еті сәл 2 сағаттай қазанға бұқтырып, жақсылап пісіріп алатын боламын алдын ала. Содан кейін барып біз картобын салатын боламыз. Картопты өз қалауыңыз бойынша салсаңыздар да болады. Үйде неше адам бар, соған қарай салсаңыздар болады. Міне жақсылап қуырылып жатыр, үстіне жуасын салып жатырмын. Тұзын да өз қалауыңыз бойынша саласыздар. Бізде жуа салсақ, егер де жуаны көп салсақ, біздің етіміз дәмді болып шығады. Және де менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп қараңыздар. Және де видеоға қатысты өз пікірлеріңізді қалдыруларыңызды сұраймын. Сіздердің пікірлеріңіз мен үшін өте маңызды. Сол үшін пікір жазуды ұмытпаңыздар. Енді мен картобын салып жатырмын. Картопты жақсылап жуып алдым. Және де менің каналымда басқа да рецептілер бар. Тәттілердің әртүрлі осындай кешікке дайындалатын ужиндардың рецептілері бар. Каналыма өтіп міндетті түрде қараңыздар. Енді кезекте мен осындай қамырды 4 бұрышты етіп жайып, үстіне картопты және жуанын салып жатырмын. Біздің қуырдағымызға өте сән береді және де дәмді болып шығу үшін осылай мен жасап шықтым. Біздің қамырымыздың тестісі кәдімгі бешбармақтың қамыры сияқты. Солай жасайсыздар. Осылай бүгіп жатырмын. Сіздерден өздеріңіздің қалауыңыз бойынша жасауға болады. Мен осылай 4 бұрышты етіп саламын. Сонда біздің қуырдағымыз өте әдемі болып шығады. Осылай әп-әдемі болып шықты. Осыны біз кәдімгі манты пісірген сияқты мантываркаға жақсылап пісіріп алатын боламыз. Енді кезекте мен тағы да гүл сияқты жасап көремін. Біздің қуырдағымыздың үстіне қойғанда әдемі болып шығады. Екіншісін осылай жасап жатырмын. Гүл сияқты қылып жасаймын. Міне енді біз мантываркаға орналастырдық. Енді осыны біз жақсылап буда 45 минут аралығында пісіріп алатын боламын. Бетіне мен сұйық май жағып жатырмын. Міндетті түрде жағып салыңыздар. Біздің гүлдеріміз қатты құрғақ болып кетуі мүмкін. Сондықтан сұйық май жағып жатырмын. Біздің қуырдағымыз дайын болып қалды. Енді осыны біз әдемілеп, жақсылап орналастырып ұсынсаңыздар болады. Ас болсын, сіздер де міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Сау болыңыздар.